Елімізде отандық өнім өндірушілер арасында халық маркасы байқауы өтіп жатыр. Осы додада бақ сынайтын павлодарлық Сағап шаруашылығы кәсіпорнының қуаттылығын еселеп алды. Қожалық ұлттық сусынымыз қымыз дайындайды. Қырық кеселге дауа бола алатын шипалы сусынға шетелден де сұраныс бар екен. Қарлығаш Қасиетованың репортажы. Шаруашылық басшысы Түле Құшманова бастапқыда күнкөрістің қамышын үш бие байлаған. Ал жылқы фермасын ашсам деген арманы мемлекеттік индустриалды инновациялық даму бағдарламасы арқылы орындалды. Мал саны қазір 400-ден асты. Оның тең жартысы сауын биелер. Күніне 1000 литрден астам қымыз дайындалады. Жаңа сауылған саумал қайыңнан жасалған 80 литрлік мына ағаш күбілерді ашытылады. Әрбір 2 сағат сайын пісіліп, 1,5-2 тәулікте бабына келеді. Қымызға ерекше дәм беру үшін күбілер қайыңмен ұсталады. Бабадан жеткен халықтық технологияның арқасында ешбір қоспасы жоқ. 100% табиғи өнім тұтынушыға жол тартады. Химиялық құрамына температурасы және тығыздығы қымыздың қышқылдылығын тексеріп алу керек. Біз қарап отырғандай қымыздың тығыздығын көріп отырмын. Мен бұл жерде күнделікті талаптарға сай дайын өнім. Қазір біз осы өнімді автоматқа жіберіп сынықтыларға құйдырамыз. Шаруашылық биыл жаңа желіні іске қосты. Бұрын пластикалық құтыларға құйылып келген қымыз енді бірыңғай шыны ыдыстарда сақталады. Біріншіден бұл экологиялық таза денсаулыққа пайдалы сусын. Жаңа желіні іске қосып өнім көлемін арттырдық. Қазір экспорттың географиясын кеңейту бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Өйткені ТМД елдерінен тапсырыс түсіп жатыр. Әзірге өнімімізді тек Ресейге жөнелтеміз. Бірлескен өндіріс ашуға Қытай кәсіпкерлерінен ұсыныс алдық. Көптеген көрмелер мен байқауларда үздік танылған Сағап өнімі биыл Қытайда өткен ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне, Сочиде өткен инвестициялық форумға қатысты. Ұлттық сусынның дәмін Миланда өтіп жатқан экспо көрмесіне қатысушыларда татып көрді. Енді міне отандық тауар өндірушілерді қолдауға бағытталған халық маркасы жобасына қатысып бақ сынауда. Ал Түле Құшманова болса, шаруашылықты еуропалық стандартқа жеткізсем деген тағы бір биік межеге кірісіп кетті. Осы халық маркасын алып, егер кіргеннің өзінде де қазір алдыма қойған мақсатым осы қазақ қымызымызды енді әлемдік деңгейге көтеру. Бұл не деген? Әлемдік сертификат алу. Соған мен жағдайларды жасап, қазіргі биылғы алдыма қойған мақсатым сол мал, жылқы малы тұратын жерді дұрыстап, айтады ғой енді евро стандарт деп, сондай стандартқа көтеруге жұмыс істеп жатырмын. Қарлығаш Қасиетова, Роман Якубов, Алексей Омельницкий, Павлодар, 24 кейзет.